Жалпы білім беретін пәндер бойынша республикалық олимпиаданың облыстағы үшінші кезеңі басталды. Білім додасына 9 бен 11 сыныптың 528 оқушысы қатысады. Офлайн форматта өтіп жатқан сайыста жеңімпаз атанған ұл-қыздар сәуір айында болатын республикалық кезеңге жолдамалады. Аружан Кайсарбек, Абудус Бухамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия интернатының 10-шы сынып оқушысы. Ол олимпиадада биология пәні бойынша бағын сынауда. Аружан болашақ мамандығын медицина саласымен байланыстырсам ба дейді. Сол себепті таңдауда дәл осы пәнге түскен. Мен биология пәнінен олимпиадаға және ғылыми жобаларға 9-шы сыныптан бастап қатысып жатырмын. Биылғы олимпиада пандемия уақытында болғанымен барлық ойдағыдай өтіп жатыр. Ал тапсырмалардың күрделі болғанымен, өзімнің білімімді жоғары деңгейде көрсеттім деп ойлаймын. Мен барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Биыл олимпиада екі форматта, яғни онлайн және офлайн түрінде өтіп жатыр. Айыртау және Тайынша аудандарында білім додасы офлайн, ал қалған мектептерде онлайн ұйымдастырылды. Алғашқы екі кезеңге 4172 оқушы қатысты. Жалпы білім беретін пәндер бойынша республика олимпиаданың облысының кезеңі 22-26 ақпан аралығында өтеді. Биыл біздің облысымызда 528 оқушы қатысып отыр. Әрбір күнде екі пәннен олимпиада өтеді. Эпидемиологиялық жағдай байланысты біздің облысымызда онлайн форматта өтеді. Сонымен қатар осы жылы алғаш рет өзін өзі тану пәні бойынша олимпиада өтпек. Балалар тапсырмаларды компьютер мен интернетті пайдалана отырып, Дарын республикалық ғылыми практикалық орталығының сайтында өз бетінше жүктеп ала алады. Жеңімпаздар алғыс хаттармен марапатталып, сәуір айында өтетін республикалық кезеңге жолдама алады. Майгүл Сейілбек, Юрий Сқақов, жаңалықтар қызметі.